Жете алсаң ұстап ал дейді флеш киімін уақытша шешіп тастаған украиналық Михаил Мудрик. Шахтер сапынан Челсиге 100 миллион еуроға ауысқан бұл жас талант жаңа клубындағы дебюттік матчын Ливерпульге қарсы өткізді. Жай емес, сұмдық етіп өткізді. Өзінің әріптестерінен бөлек Стивен Джерард, Рио Фердинанд, Гарри Невилл секілді атақты футболшылардың өздері ауыздарын ашып таңғалды. Бүгін осының бәрін айтамыз. Желаяқты арнасы дайын. Арсеналға өтуді армандаған жас бала аяқ асты Челсиге қалай өтіп кетті. Осы уақытқа дейін өзінің инстаграмдағы стористарында ол Арсеналдың ойынын тамашалаумен болған еді. Артетаның өзінің бастықтарын көндіретін 100%-лық мақсаты болмады ма? Әлде барлығын сатып алудан шаршамайтын Челсидің президенті бұл жолда Арсеналға бергісі келмеді ме? Алдын Феликсті де Арсенал алады деп еді, Челси алды. Мудрикті де соңына дейін Арсеналмен қосып еді, түбінде Челсиге келді. Ал Челсидің жанкүйерлері Михаил Мудрикті қуана қарсы алып алды. Алаңға да өз елінің туымен шығып, елін жақсы көретінін көрсетті. Енді неге бұл ойыншыға соншама екі үлкен клуб қатты қызығып бір-бірімен таласты? Ал мәселе мынада. Мудрик Чемпиондар лигасының бірінші жартысында сағатына 36 км жылдамдықты көрсететіндей флеш па, соник болып па, әйтеуір Дембелемен бірдей жүгірген екен. Бірақ салыстырмалы түрде қарайтын болсақ, Мбаппе максималды түрде сағатына 38 км жылдамдыққа жеткізсе, ал Усейн Болт болса сағатына 44-72 км жүгіреді екен. Әрине, Болттың қасында Мбаппенің өзі жолда әрең өтейін деп жатқан әже секілді көрінеді. 40-пен белгіленген қала ішінде Мудрик емін еркін ереже бұзбай жүгірсе, Болт ереже бұзуға жақын жүгіреді. Ал жалпы Мудрик осы уақытқа дейін Шахтерда Еуропа қызығатындай өнер көрсете білді. Ливерпуль мен Челсидің ойынына келейік, яғни Мудриктің дебютіне. Толық матч туралы айтудың қажеті жоқ шығар, себебі бұл арнайы Мудрик үшін шығарылған бөлім болған соң, ойындағы барлық сәттерді шолып шықсақ орынсыз болар. Одан қалса матчта ешқандай гол да соғылмаған. 55 минутта кеше ғана 18-ге толған Льюис Холлдың орнына біздің басты кейіпкеріміз алаңға шықты. Ойынды жалпы өте жақсы бастады. Барлық айтатындай өте жылдам, шапшаң. Құр алдап жүгіре бермей пасты да, соққаны да, алаңды да көре білетін ойыншы екен. Мен сол Челсиді биіктерге көтерген Эден Азардың ойынына ұқсаттым. Ал үлкен көкелеріміз не деді? Челсидің бапкері Грэм Поттер Мудрик туралы жақсы пікірлер айтты. Қарашадан бері ойнамаған ойыншыны бірден бастапқы құраммен шығарып, тәуекел еткіміз келген жоқ. Оған арнайы алаңда өзін көрсететін уақытты бердік. Ол матчта өте жақсы ойнады. Бізбен бірге жаттығып жүргендеріне аз ғана күндер болды. Егерде тағы да бізбен көп уақыт өткізсе, мықты болары сөзсіз. Болашағы үлкен. Шахтер сапындағы ойынын көретінмін. Қарсыласпен бірге бір шығатын кездері қауіпті. Ал қарсылас алаң жағында доппен жүрсе, жанкүйерлер орнынан тұрып қалатындай іс-қимылдар жасайды. Феликс пен Мудрикте топ ойыншылар. Қаншалықты біз оларға тез көмек береміз, соншалықты бізге де жақсы болады, дейді бапкер. Манчестер Юнайтедтің аңыз қорғаушысы Рио Фердинанд Арсеналдың жанкүйерлері өкініп жатқан шығар деп ойын айтты. Мудриктің бүгінгі ойынында не ұнады дейсіздер ме? Оның жеңіл аяқтары мен пасты керек күшімен бере алуы. Қарсылас алаң жақта өте дұрыс шешімдер қабылдап жатты. Оның ұзақ үзілістен кейін алғашқы минуттары осылай болды. Ал алдағы уақытта не көрсететінін Құдай біледі. Арсеналдың жанкүйерлері бұл ойыншыны қалай жіберіп алдық деп қарап отқан болар, дейді Рио мырза. Фердинандтың әріптесі кезінде мықты қорғаушы болған Гарри Невилл болса, оны тіпті мақтап жіберген секілді. Мудриктің ойынының 10 минутын көрдім. Оған қарсы ойнағым келмейтін еді, деп қызық ойын білдірді. Ливерпуль аңызы Стивен Джерардты бейжей қалмады. Ол өзін мықты ұстай білді. Өзінің ойынымен Ариан Роббенге ұқсап кетті. Егерде Челсидің жанкері болғанымда өте қатты қуанышты болар едім, дейді Стивен ағамыз. Ал стадионда жанкерлер Мудрикке арнап өлеңде шығарып үлгеріпті. Аудармасында бұлай: ол Украинадан Боллидің ұшағымен келді. Мудрик менен Арсенал Чемпиондар лигасын ұтқан ба деп сұрады. Мен оған жоқ дедім. Сол кезде ол маған мен үшіншісін көтергім келеді деп айтты, дейді өлеңде. Бір жағынан Арсеналды мазақ етіп отыр, бір жағынан Челсидің Чемпиондар лигасының кубогын үшінші рет көтеремін деп айтып отыр. Бұл енді жанкүйерлердің жай еркелігі деп білеміз. Бұл ойынды тіпті клуб аңызы Джон Терри де көруге келген екен. Ал жанкүйерлер оны көріп қатты риза. Сіздермен ақпараттарды бөліскен Желаяқты арнасы. Бізбен бірге болыңыздар. Қолдауларыңыз өте маңызды. Амандықта жолыққанша сау саламат.